40 мыңға жуық тұрғыны бар Қостанай облысының Жітіқара қаласында спорт нысандары жетіспейді. Жалғыз дене шынықтыру сауықтыру кешеніне жеткіншектің бәрі бірдей сыймайды. Қалада 10 шағын футбол алаңы бар. Биыл олардың қатарына тағы 4-еуі қосылмақ. Бірақ бұл да аздық етеді. Сондықтан арнайы жабдықталмаған тас көшеде доп қуған балалар жиі кездеседі. Қала орталығында кеңес кезінен қалған үлкен стадион бар. Алайда қараусыз қалғандықтан тозып тұр. Мұнда доп теппек түгілі арам шөптен аяқ алып жүру қиын. Мектептің қасында үлкен спорт алаңы бар, бірақ ол уже бұрыннан келеатқан стадион, спорт алаңы жөнденен ремонтты көрмеген. Әкіммен сөйлестік, біз аудан әкімімен, бізге қаражат бөлінді, сол жаңағы биыл ремонт жасайды сияқты.